Сәлеметсіздер ме? Мен Дана Асқарқызымын. Елестетіңізші, таңертең ұйқыдан тұрған кезде көңіл-күйіңіз керемет, бірақ бір кесе кофе ішкен соң, немесе түскі астан кейін ішіңіз өртеніп бара жатқандай сезінесіз бе? Немесе түн ортасында асқазаныңыздың талап етуімен оянып, тоңазытқышқа жүгіресіз бе? Яғни қарныңыз жиі ашады ма? Көбіміз мұны жай ғана қыжыл немесе бірдеңе жақпай қалды деп мән бермейміз. Бірақ бұл сіздің асқазаныңыздың көмек сұрап айғайлағаны. Бүгін біз гастрит, язва деген сөздерден қорықпай, мәселенің түбіне жетеміз. Видеоның соңында мен сіздерге жалпы ас содасын ішуге бола ма деген сұрақтың нақты ғылыми жауабын беремін. Ендеше кеттік. Көбіміз асқазанды жай ғана тамақ түзетін қапшық деп ойлаймыз, иә? Жоқ, бірақ бұл нағыз жоғары технологиялық қышқыл зауыты. Қазір мына жерге суретін шығарамын, формасы қандай болатынын көрсеңіздер болады. Елестетіңізші, жалпы асқазаныңыздағы тұз қышқылы соншалықты күшті, ол тіпті темір шегенде ертіп жібере алады. Ендеше сұрақ, онда неге ол асқазанның өзін ертіп жібермейді? Онда себебі мынада, себебі бізде бронежилет бар. Яғни ол арнайы қорғаныс шаршы. Осы жерде гастрит дегеніміз сіздің ыстық шай ішіп, ашып, бұрыш жеп, немесе стресс алып, сол бронежилетті тесіп алған кезіңіз. Содан кейін қышқыл өз етіңізді өзі жей бастайды. Қорқынышты естіледі, иә? Осы жерде бізде күтпеген жау хеликобактер деген бактерия қосылады. Яғни 1980 жылға дейін дәрігерлер асқазан нервтен немесе дұрыс тамақтанбағаннан ауырады деп ойлады. Бірақ бәрі өтірік болып шықты. Өйткені асқазан ауруының 90% себебі стресс емес, бір кішкентай ғана партизан, оның аты хеликобактер пилори деп аталады. Бұл бактерия негізі нағыз киллер. Басқа микробтар қышқылға түссе өліп қалады, ал бұл өлмейді. Өйткені ол қышқылға өте төзімді. Ол асқазанның қабырғасын дірел сияқты бұрғылап сол жерге ұя салады. Ең жаманы, ол бір кеседен шай ішкенде, адамды сүйген кезде, тіпті балаңызға қасты жалап, тамақ берген кезде шығады. Сондықтан, егер сіз өзіңіз емделіп, қасыңыздағы адамдар емделмесе, ауру қайтадан айналып келе береді. Ендігі қашан сос белгісін, яғни қашан көмек белгісін басу керек? Егер сіздің асқазаныңыз аш қарынға ауырса, әсіресе түнде ұйқыдан оятса, бұл язва, яғни жараның болуы мүмкін. Немесе тамақтан кейін ауырса, бұл көбіне гастриттің белгісі болуы мүмкін. Қара май немесе мазут сияқты дәрет шығатын болса, үлкен дәрет, ол қауіпті, яғни бұл жерде сізде дәрі-дәрмек, тамақтарсыз осындай нәжіс шығатын болса, онда жедел жәрдем шақыру керек. Яғни бұл іштен қан кетіп жатыр деген сөз. Енді ең қорқыныштысы шылан жұту. Медициналық тілмен айтатын болсам, бұл ФГДС деп аталады. Достар, осы жерде УЗИ бұл асқазанның ішін көрмейді. Айта кетейін, УЗИға түсіп бәрі таза деп жүре берсеңіз, ал іште жара өршіп жатуы мүмкін. Қазір 21 ғасыр, иә? Жұтқыңыз келмесе, дәрігерлер сізді 5 минутқа ұйықтатады, наркозбен жасап береді, оянасыз, бәрі дайын болады. Нәтижесі де дайын болады. Енді осы жерде мен сіздерге айта кетейін. Достар, асқазанды емдеу тек дәрі ішу емес. Ол жүйелі тамақтану керек. Яғни көбіміз мен дәрісін іштім, енді не жесем болады, күнделікті мәзірім қандай болу керек деген сияқты сұрайсыздар. Мен сіздер үшін арнайы асқазан сос атты 7 күндік дайын мәзір мен нұсқаулық дайындадым. Яғни меню десем болады. Оның ішінде менің 10 жылдық тәжірибем мен асқазанға зиян келтірмейтін нақты рецепттер бар. Бағасы небәрі 1990 теңге. Бұл бір кесе кофеден де арзан, бірақ бұл сіздің денсаулығыңызға жасаған ең үлкен инвестицияңыз болады. Гайдты алу үшін дәл қазір төмендегі сілтемеге өтіңіз, өзіңізді қинауды тоқтатып, дұрыс тамақтануды бүгін бастаңыз. Енді ең көп қойылатын сұраққа келдік. Мен сіздерге басында жауап беремін дедім, яғни сода ішсем бола ма деп сұрайтындар көп. Осы жерде айтайын, жоқ дер едім. Сода ішкен кезде асқазанда химиялық реакция, яғни жарылыс болады. Басында қыжыл басылып, жеңілдегендей боласыз, бірақ 30 минуттан кейін асқазан мені алдап соқты деп қышқылды 2 есе көп бөле бастайды. Осы кезде бізде организмде кислотный рикошет деп аталатын процесс жүреді.
яғни осы жерде организм төтеп бере алмай қалады, өз-өзіңізді осы жерде құртып жатасыз. Одан да картоптың шырын немесе шырғанақ, орысша облепиха майын қолдансаңыз болады. Бұл асқазанның шырышты қабатын жұмсартады. Бірақ бұл тек жай ғана халықтық медицина көмекші құрал, негізгі емді тек дәрігер тағайындайды. Ол жерде біршама препараттар бар, антоциттер, антибиотиктер қолданылады, және протонды помпа ингибиторларын қолданады. Оның барлығын дәрігер тағайындайды. Диетаға тоқталайық дегенде, тек суға піскен күріш жеу деп түсінбеңіз. Яғни осы жерде мен сіздерге қара тізімдегі және ақ тізімдегі өнімдерді айта кетейін. Қара тізімге бізде қуырылған майлы лағман, энергетиктер, аш қарынға ішілген кофе және темекілер жатады. Ал ақ тізімдегілерге сұлы ботқасы, орысша овсянка, ол асқазанды майлап қорғайды. Буға піскен котлеттер, езілген сорпалар және басты ереже бұл жерде аз-аздан, бірақ жиі жеу. Асқазанды қоқыс жәшігі сияқты бірден толтырмау керек осы жерде. Достар, асқазан қояды ғой деп жүре беретін жер емес. Ол қателікті кешірмейді. Егер осы видео пайдалы болса, лайк басып, комментарийға жазыңыз. Сіз соны жұтып көрдіңіз бе? Қандай сезімде болдыңыз? Және асқазан сос мәзірін алуды ұмытпаңыз. Егер сіз осы видеодан келсеңіз, менің жеке консультацияма 20% жеңілдікпен келіп, менен кеңес алсаңыз болады. Келесі видеода мен жалпы өт жолдарының ауруы туралы айтамын. Сіздерге қызықты деп ойлаймын ол тақырып, және оны келесі тақырыпта талдаймыз. Жіберіп алмас үшін менің арнама тіркеліп қойыңыздар. Арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Осы жерде сау болыңыздар дегім келеді.